Ассаламу алейкум, эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жоғарғы сот төрағасы Жақып Асановты қабылдады. Кездесуде сот саласын реформалау аясында іске асырылып жатқан шаралар талқыланды. Нұрсұлтан Назарбаев ел басқарудағы сот жүйесінің орны ерекше екендігін айтып, халықтың сотқа деген сенімін арттыру керектігіне тоқталды. Өз кезегінде Жақып Асанов судьялардың аттестациядан өтуі және олардың жүктемесін азайтуға байланысты атқарылған жұмысты баяндады. Барлық реформалар жасадық, мемлекетті құрдық. 100 адамның ішінде сот жүйесінің, қорғау жүйесінің қалай болу керек бәрі айтылған. Сотқа деген сенім күшейіп келе жатыр. Бүкіл басқару жүйесінің ішінде өкімет, парламент барлығын алғанда осы сот жүйесінің орны бөлік. Ел сотқа сеніп, барлық мәселелерін сол жерге барып әділетті түрде шешу жөнінде сенімді болу керек. 100 нақты қадам бар, сосын бір жыл, екі ай бұрын нақты ірі сондай мәселе қойдыңыз, міндет қойдыңыз алдымызда, әсіресе мына кадрларға байланысты. Біз мына судьялық кадрларға мүлдем жаңа әдіспен, әдістемесінің негізінде аттестацияны бастадық. Биыл 377 судья тексерістен өтті, 11% өтпей қалды аттестациядан. Биыл 260 судьяны өткіземіз. Сөйтіп келесі жылы бүкіл судьялардың 84% осындай тексерістен өтетін болады. Қызметтеріне сай болмағандықтан біз былтыр 37 судьяны жұмыстан босаттық. Теріс себептермен. Ал енді 100 нақты қадамның жалпы 17 заң жобасын дайындап, оның 9-ы қабылданды. Енді әлі 8-ін біз күтіп отырмыз. Оның 4-еуі парламенттің қарауында жақын арада қабылданады деп отырмыз. Сосын 4 заң жобасын біз енді енгізіп отырмыз. Мемлекет басшысының жарлығымен Әсет Исекешев президенттің көмекшісі, қауіпсіздік кеңесінің хатшысы болып тағайындалды. Бұған дейін ол тұңғыш президент елбасы қорының атқарушы директоры болған. Тұңғыш президент елбасы Нұрсұлтан Назарбаев социалистік еңбек ері, қоғам қайраткері Ибрагим Жанғоразовтың дүниеден өтуіне байланысты көңіл айтты. Ибрагим Дәуітұлы ерекше еңбекқорлығымен қабілет қарымының арқасында қарапайым зоотехниктен ірі өндіріс компаниясының басшысы, сайлаушылар сенімін арқалаған депутат лауазымына дейінгі өнегелі жолдардан өткен абзал азамат еді. Ол еліміздің өсіп өркендеуіне, егін және мал шаруашылығының дамуына, халықтар арасындағы достық пен ынтымақ бірліктің нығаюына көп еңбек сіңірді. Жемісті қызметі жоғары марапаттармен атап өтілді, оның ғибратты ғұмыры ұрпақтарына әрдайым үлгі болып қала береді деп ойлаймын делінген жеделхатта. Сенат төрағасы агроөнеркәсіп кешенін дамыту бағдарламасын қайта қарауды ұсынды. Дариға Назарбаеваның айтуынша, бұл сала ілгері баспай тұр. Керісінше, өндірісте құлдырау байқалады. Ал қолда бар мүмкіндіктер тиімді жүзеге аспай отыр. Қазір барлық өңдеуші кәсіпорындардың 45% ғана жұмыс істеп тұр дейді сенат төрағасы. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мен Қазагро басқару холдингінің басшылары қатысқан арнайы жиында салада қордаланған талай мәселе талқыға түсті. Кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов агроөнеркәсіп кешенін субсидиялауға 2 триллион теңге жұмсалса да ешқандай өсім жоқ екендігін тілге тиек етті. Саланың дамуы жаһандық көрсеткіштерден де артта қалып қойған еліміз әлі де болса өңделген өнімнің көп түрін сырттан тасуға мәжбүр. Бұл азық түлік қауіпсіздігіне салқын тигізіп отыр. Соңғы 5 жылда субсидиялау ережелері 47 рет өзгерді. Бұл қалыпты жағдайға айналды. Одайы өзгерістер енгізіледі, бірақ фермерлер оны түсініп үлгермейді. Өйткені шаруалар құжаттарды дайындағанша келесі түзетулер күтіп тұрады. Сонымен қатар мемлекеттік органдар арасында да жұмыс үйлеспеген. Жер ресурстары комитеті ауыл шаруашылық жерлеріне жауапты болғанына қарамастан барлық актілерді берумен жергілікті атқарушы органдар айналысады. Сондықтан бұл базаны тәртіпке келтіру керек. А наша казахская белоголовая. Әр қиырдан ангус етін іздеуді қойып, отандық тұқымды дамыту керек. Яғни қазақтың ақбас сиырын өсіруді қолға алған жөн. Ол біздің қатаң табиғатымызға жақсы бейімделген. Оған ешқандай инфрақұрылым салудың қажеті жоқ. Еті де дәмді. Жыл 12 ай жайылып жүре береді. Егістікпен айналысатын шаруаларға әлемдегі секілді 2-3%-пен несие беріңіздер. Сонда мемлекет 60-70% қаржыны үнемдейтін болады. Адамдарды пара беруге емес, ақша табуға үйрететін жүйені енгізу керек.
Ұлттық қауіпсіздік комитеті Павлодар облысының әкімі Болат Бақауовқа қатысты қылмыстық істі тергеп жатыр. Аймақ басшысы қызмет бабын асыра пайдаланды деген күдік бар. Қазір тергеу жүріп жатыр. Істің құпиялығына байланысты өзге ақпарат жарияланған жоқ. Мемлекеттік сатып алу төңірегінде былық көп. Айталық, былтыр сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің солтүстік Қазақстан облысындағы мамандары 104 қылмыстық заңбұзушылықты анықтаған. Оның 11-і осы мемлекеттік сатып алуға байланысты. Көп дерек білім беру саласында тіркелген. Мысалы, Мамлют мектеп-интернатын жөндеуге 1 миллион 900 мың теңге белгіленсе, кәсіпкер оны тендерде 1 миллион теңгеге ұтып алған. Кейін аталған фирмамен қосымша келісімшарт жасалып, бұл сома бірнеше есе өседі. Жалпы осындай 11 дерек бойынша мемлекетке келтірілген шығын көлемі 500 миллиард теңгеден асқан. В сфере образования имеется действительно очень много коррупционных. Білім саласында сыбайлас жемқорлыққа қатысты әрекеттер өте көп. Себебі бұл бағытқа бөлінетін қаржы да уақыт өткен сайын еселеп артуда. Сондықтан алдағы уақытта осындай заң бұзушылықтарға жол бермеу үшін біздің мамандар алдын алу жұмыстарымен айналысуда. Жыл басталғалы Елорда көшелерінде масан күйде көлік жүргізген 10-нан астам адам ұсталды. Тіпті жаңа заң күшіне енген күні де ішімдікке сылқия тойған біраз жүргізуші назарға іліккен. Араларында тіпті полицейлерден қашпақ болғандары бар. Әріптесім Нұршапағат Несіпбаев жалғастырсын. Бұл мас жүргізушілерге жаза күшейген күн. Соған қарамастан Хонда көлігінің иесі рөлге ішімдік ішіп отырыпты. Полицияның тоқта деген белгісіне қарамастан қашуға тырысқан, тіпті жол бойындағы бағананың бірін құлатқан. Алайда қуғын ұзаққа созылмай тәртіп бұзушы бағдаршамдардың бірінде қолға түскен. Енді ол 20 тәулікке қамалып жүргізуші куәлігінен 7 жылға айырылды. Жалпы заңға енгізілген жаңа нормаларды жүргіншілерден бөлек жүргізушілердің басым көпшілігі де қолдайды екен. Олардың айтуынша мас жүргізушілердің кесірі жолда жүргендердің бәріне тиетін көрінеді. Қаз көп нелер көбейіп кетті, тапылар. Соған қарсы өлім көп қаз. Соған қарсы дұрыс істейміз заң қылып. Мас күйінде жүргізуге болмайды, өйткені ол өте қауіпті. Бағыну керек қой заңға. Жүргізушілердің дені жаңа заңға бағынып жол ережесін бұзбауға дайын, бірақ оларды бір мәселе алаңдатып отыр. Ол полицейлердің өз қызметін асыра пайдаланбауы. Нужно сказать так, что теперь будут полицейские более, знаете. Енді полиция қызметкерлері жүргізушілерге қысым көрсетуді күшейтеді деп ойлаймын. Тіпті қорқытады деп айтуға болады. Сондықтан әрі қарай бізді не күтіп тұрғанын көріп жатырмыз. Бірақ бұл заңмен келісемін. Айтпақшы, жаңа заң күшіне енгелі сау жүргізуші қызметтің жұмысы қыза түсті. Солардың біріне хабарласып көрдік. Кездесуден бас тартса да телефон арқылы қызметтің бұл түрі жайында айтып беруге келісімін берді. Тапсырыс бағасы 3000 теңге. Жаңа жылдан бастап хабарласатындардың саны айтарлықтай көбейді. Оған жақында қабылданған жаңа заң түрткі болса керек. Аптаның соңына қарай әсіресе демалыс күндері тапсырыс арта түседі. Сондықтан баға көтерілуі мүмкін. Бұл менің негізгі жұмысым емес, бірақ жақсы табыс табуға мүмкіндік береді. Жаңа заңның басты мақсаты жазаны қатаңдатып қана қоймай, тас жолдағы тәртіпті күшейту екені белгілі. Жыл енді ғана басталды, алайда екі аптаның өзінде полиция 100-ге жуық мас жүргізушіні ұстап үлгеріпті. Нұршапағат Нейханбаев, хабар 24. Біздің елде президенттің пәрменімен көлікті мас күйінде тізгіндегендерге жаза күшейді, бірақ бұл бастама асқанға тосқан болар мекен. Соңғы 5 күн ішінде, яғни заңнамадағы жаңашылдықтар күшіне енгелі 92 жүргізуші алкогольдік ішімдік ішіп көлік айдаған. Соның бірі жол апатына ұшырап, салдарынан бір адам көз жұмды. Тақырыпты Дамир Берікұлы тарқатсын. Ақмола облысында заң күшейтілгелі бері ішімдік ұрттап рөлге отырған 9 жүргізуші ұсталған. Олардың екеуі қазір қамауға алынды. Мәселен, Целиноград ауданына қарасты Мәншік ауылының 31 жастағы тұрғыны темір тұлпарды түн мезгілінде мас күйінде тізгіндеген. Енді ол 5000 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді, немесе 5 жылға сотталады. Ал бірінші рет ұсталғандарға да жаза жеңіл емес. Буквально за истекшие сутки. Өткен тәуліктің өзінде осындай 5 дерек тіркелді. Олар Бурабай, Біржансал, Целиноград аудандары мен Степногорск қаласында ұсталды. Енді ол жүргізушілер 15 күнге
қамауға алынып, көлік жүргізу құқығынан 7 жыл қайырлады. Ал Қарағанды облысында бір аптаның ішінде мас күйінде көлік жүргізген тағы 2 азамат ұсталды. Теміртау қаласында Лада автокөлігін басқарған 22 жастағы жүргізуші полицейлердің қолына мас күйінде түскен. Енді ол 15 тәулікке әкімшілік қамауға алынып, 8 жылға дейін көлік жүргізу құқығынан айырылады. Естеріңізге сала кетейік, таяуда Қарағандыда тағы бір жүргізуші мас күйінде ұсталған болатын. 37 жастағы азамат бірінші рет 2018 жылы сот шешімімен көлікті басқару құқығынан айырылған еді. Өткен жылы Қарағанды облысы аумағында мас жүргізушілердің кінәсінен 21 жол көлік оқиғасы орын алды. Нәтижесінде 7 адам қаза болып, 24 адам түрлі жарақаттар алды. Полиция департаменті биылғы жылдан бастап мас күйде көлік басқарғандарға қатысты заңға өзгертулер енгізілгендігін ескертеді. Алматы облысында соңғы 2 күннің өзінде ішімдік ішкен 8 жүргізуші ұсталған. Олардың үшеуі заңдағы жаңа өзгерістерге байланысты енді 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Соңғы дерек Талдықорған қаласына тіркелген. 14 қаңтар күні полицейлер Hyundai Accent автокөлігін мас күйінде басқарған 37 жастағы ер адам ұстаған. Ол дәл осындай заң бұзушылығы үшін былтыр сот шешімімен 3 жылға дейін көлік жүзу құқығынан айырылған екен. Енді ол осы әрекеті үшін өмірінің 5 жылға жуығын темір торда өткізуі мүмкін. Аймақтағы тілшілердің көмегімен Дамир Берікұлы, хабар 24. Ал Атырауда автобус атаулы жаппай тексеріліп жатыр. Былтыр шаһарда қоғамдық көліктің қатысуымен 6 жол апаты болған. Соның салдарынан 3 адам қаза тауып, 20 жолаушы жарақат алды. Автобус деп аталатын рейдтік шара кезінде жолаушы тасымалындағы қауіпсіздік, автобустардың техникалық жағдайы және көліктердің қоршаған ортаға келтіретін зияны тексеріледі. Алғашқы автобусты тексерген экология департаментінің мамандары автокөліктен бөлінген зиянды газды белгіленген мөлшерден артық екенін анықтады. Ал жүргізушісі сатып алды Өтеш Қалиев экологтардың тапқан кемшіліктермен келіспейді. Мен кінәм жоқ анаған. Өзі механиктер келеді, өздері жауап берсін анаған. Мен бірақ анаған ескерту ала алмаймын, қол қоймаймын протоколына. Бұл жолы тексерушілер автобус жүргізушісінің уәжіне тоқтады. Оған ескерту жасалды. Келесі жолы көлік ақауы қалпына келтірілмесе айыппұл төлеуге тура келеді. Оның көлемі 2 есептік көрсеткіш, яғни 5050 теңге. Қайталанса айыппұл мөлшері 5 есеге өседі. Жалпы мұндай тексеру кешенді жүргізіледі. Былтыр 33 жүргізушіге осындай ескерту беріліпті. Эколог мамандардың пікірінше мұнайлы өңірдегі әрбір 8-ші автокөліктің қоршаған ортаға келтіретін залалы белгіленген мөлшерге сай емес көрінеді. Соның салдарынан жалпы қоршаған ортаға тарайтын улы қалдықтың 80% автокөліктердің еншісінде екен. Бензин мен газ жаңағы нелерін тексереміз. Көміртегі бойынша карбюратор 1200, ал ис газы, угарный газ бойынша 3-5% көрсету керек. Бүгінгі тексеру шарасы кезінде тәртіп сақшылары жол жүру ережесін бұзған 27 автобус жүргізушісін тоқтатты. Оның көпшілігі ұсақ-түйек болғанымен жауапты тұлғалар тиісті шара қолданды. Себебі адам өміріне қауіп төндіретін жағдайға кешірім жоқ, дейді полиция қызметкерлері. Жолаушылар тасымалдайтын автобус жүргізушісіне әкімшілік хаттама толтырылды. Оның ішінде ұялы телефонды қолдану, қауіпсіздік белдігін тақпау және де жылдам тасырған үшін. Былтыр Атырауда автобустардың қатысуымен 6 жол апаты тіркеліпті. Соның салдарынан 3 адам қаза тауып, 20 жолаушы түрлі дене жарақатын алды. Бұл шаралар осындай оқыс оқиғалардың алдын алуға арналған. Жолдағы тексеру барысы 17 қаңтарға дейін жалғасады. Рейд барысында анықталған құқық бұзушылықтар бойынша жүргізушілер мен көлік иелері әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Арыстанбекен Жамантай Матенов, Жандос Рахмутуллин, хабар 24, Атырау. Петропавлдық патрульдік полиция қызметінің автокөліктері бейне тіркегіш жүйесімен жабдықталды. Әзірге бұл құрылғы 14 көлікке қойылған. 4 камераның біреуі көшені, қалғаны жол сақшыларының жұмысын түсіреді. Барлық бейне жазба бірден орталыққа түседі, дейді тәртіп сақшылары. Бұл біріншіден жол қауіпсіздігін қадағалайды, екіншіден жең ұшынан жалғасқан жемқорлыққа тосқауыл қояды. Жалпы өткен жарты айда облыс бойынша жол ережесі 500 рет бұзылған, 20 жүргізуші мас күйінде ұсталыпты. Бұл камералар дәлелдік база құқық бұзушылықтарды анықтау және полиция қызметкерлерінің заңдылықты сақтау үшін қолданылады. Яғни жүргізуші өзінің құқық бұзушылығы мен патрульдік полиция қызметкерлерінің автокөлігінде орнатылған стационарлы монитор арқылы таныса алады. Теміржол билеттерін алыпсатарларға да жаза күшейді. Бұл туралы көлік комитеті теміржол көлігіндегі бақылау басқармасының басшысы Елдос Нестай мәлімдеді. Оның айтуынша айыппұл көлемі 100-ден 500 айлық есептік көрсеткішке дейін жетеді. Сапаржайларда делдалдармен күрес жүргізіледі. Бұған қоса қолында билет жоқ жолаушыларды перронға өткізбеу жайы да қадағаланады. Осылайша билетсіз жолаушылардың жол серіктерімен келісуіне тосқауыл қойылмақ. Естеріңізге салайық, теміржол көлігі мәселелеріне қатысты заңға да өзгерістер мен толықтырулар енгізілген болатын.
Заңның негізгі міндеті мен мақсаты 4 мәселен шешу болып табылады. Ол біріншісі жолаушылар тасымалын субсидиялауды оңтайландыру және ашық ету. Екіншісі жүктердің жасырын транзитін алдын алу. Үшіншісі тұтынушылардың құқықтарын қорғауды есепке ала отырып, кірме жолдар қызметтерін реттеу. Төртіншісі теміржол билеттерін заңсыз сату, қайта сату фактілері бойынша жауапкершілікті күшейту. Қазіргі таңда теміржол жолаушылар тасымалын шығыстар мемлекет бюджет тарапынан субсидияланады. Бұл вагондарды жалға алу, күтіп ұстау, сатып алу, вокзал шаруашылығы, локомотивдік тартқыш және магистральдық желі қызметтері. Шығыстың басқа бір бөлігін Қазақстан теміржолы жүк тасымалы кірістері есебінен көрсетілетін қызметтерге төмен тариф орнату арқылы жабады. Бұл ішкі кросс-субсидиялау деп аталады. Сыр бойының Аманөткел ауылындағы қалқымалы көпір қирақ алтыр. Бұған дейінде бірнеше рет сыр беріп елдің берекесі қашқан еді. Себебі арғы бетте елдің аудан орталығымен қатынасы қиындайды. Мәселеге жергілікті әкімдікте қанық. Тілшіміз Нұрлан Жақпек баяндасын. Дарияның арғы бетінде 5000-дай тұрғыны бар 8 елді мекен орналасқан. Олардың негізгі кәсібі мал шаруашылығы. Сондықтан мына өткелдің олардың тыныс-тіршілігінде маңыздылығы жоғары. Алайда 30 жылдан бері пайдаланылған көпір бүгінде тозып, ауыр жүк көліктерінің өтуіне мүмкіншілік болмай тұр. Ірі техникалар қазір 90 шақырым жер жүріп, айналма жолмен қатынайды екен. Ал қалқымалы көпір арқылы бұл аралық небәрі 18 шақырымды құрайды. Ағалақты екен жерде жол бар, бірақ оның жүруі мүмкін емес. Батпақ, алыс, оның үсте жол жоқ ояқта. Жоқтың қаз. Аспалтта жоқ. Сондай өте нашар жолдарымыз біздің. Елдің тіршілігі осыған байланысты қазір бірнеше шаруа қожалығы арғы беттегі шабындықтары бар, мал жайылымдары бар, малдары бар. Соның бәріне өздерінің тіршіліктерін, тұрмыстарын жақсартады осының арқасында. Сондықтан өте қажет. Бұл понтон кезінде 40 тонна жүкті көтеруге қауқарлы болған. Темірі шіріп, қайықтары тесілгеннен кейін үш рет күрделі жөндеуден өткен. Дегенмен қазіргі жағдайы жамап жасқауға да келмейді дейді тұрғындар. Тек сыртынан қапталып, асты жаңа су тұратын жерлерінің бәрі қаңылтырмен қапталған тек. Түгел бәрі де қапталған осы тұрғанда. Енді осы тұрғанда 4-5 қайықтан су кетіп тұр. Бұрын ағашпен тығындап ләждеп жететін едік. Енді ана қос қабат болғасын жерде судың қаяқтан кетіп жатқаны белгісіз, ағаш тығынға келмей тұр. Бұл мәселеге жергілікті әкімдікте қанық. Қазір жаңа қалқымалы көпірдің жоба сметалық құжаты дайырлануда, деді аудан әкімі. Сараптаманың қорытындысы шыққаннан кейін біз облыстық бюджетке ұсыныс береміз. Негізі бізге қалқымалы көпірді жаңадан салу. Оған біз осы қалқымалы көпірмен шешсек, енді абыржының уақыты дейміз ғой, күз көктемдегі мына мұздың жүру уақытында енді уақытша қиындық туындайды, бірақ халық оны түсінген. Біз жаңа ана қалқымалы көпірді қалпына келтіріп берсек, халыққа қатынас болады ғой деп ойлаймыз. Жаңадан салынатын көпірді тұрғындар асыға күтіп отыр. Өйткені күн өткен сайын тозығы жеткен понтонның күрмеулі мәселесі көбейіп бара жатыр. Нұрлан Жақпеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев, Хабар 24, Қызылорда облысы. Ал Жамбыл облысындағы Талас және Жамбыл аудандарындағы бірнеше ауыл талай жылдан бері жол азабын тартып келеді. Қос ауданды жалғайтын жалғыз көпірде зорға тұр. Сол себепті бұл маңдағы елді мекендерге қоғамдық көлік қатынамайды. Айран, сүт, ірімшік пен майын сатып күнелтіп отырған шалғайдағы жұрт үшін қазір орталыққа жету мұң. Руслан Бақытбекұлы сөз алады. Жергілікті маңыздағы Ерназар Қойгелді автожолының тоз-тозы шығып кеткен. Қос ауданды жалғап жатқан тас жол кеңестік кезеңнен бері жөндеу көрмепті. Ал кейбір бөлігінде асфальт мүлдем төселмеген. Осы жолдың бойындағы Аса өзенінің үстінен өтетін мына жалғыз көпір қазір апатты жағдайда. Көктемде өзен тасыған уақытта онсыз да қирақ алтырған көпірдің бір бөлігін су шайып кеткен. Сараптама жасалып, бұл жермен ауыр жүк көліктеріне жүруге тыйым салынған. Алайда көріп тұрғандарыңыздай маңайда бірде-бір қауіпсіздік белгілері орнатылмаған. Дегенмен жергілікті жұрт бұл жермен амалсыз жүруге мәжбүр. Қыста ойшұқырларды қар басып қозғалыс жеңілдейді. Ал жаз айларында бұл тастақпен жүру қиынның қиыны, дейді ауыл тұрғындары. Қысы ауылдың тірлігі қаратау арқылы күн көріп отыр. Бәрі осы сүтті аппараты продукты сияқты әкеледі. Мына жол көріп тұрсың, өзің қандай жол тұрған. Ұсыныс талай айтылды.
әкімшілікте районға біраз облыс құрамшысынан хабар жоқ. Ешқандай нәтиже жоқ. Неше жылдан бері айтылып келеді бұл жер. Вот многие, чтобы прожить. Автобус тоқтағалы ауыл тұрғындарына тіпті қиын болды. Студент балаларымыз ауылға келе алмай отыр. Әркімнің жеке көлігі жоқ. Такси жалдауға тура келеді. Оған біреудің мүмкіндігі бар, біреуде жоқ. Мәселен, мен сияқты зейнеткерлердің қалтасы қайдан көтерсін? Ал әкімдік өкілдері аталған жол биыл жөнделетінін жеткізді. Оған облыстық және аудандық бюджеттен 82 миллион теңге бөлініп қойған. Құрылыс жұмыстары күн жылынысымен басталады деп отыр. Жауапты мамандардың айтуынша, жұртты азапқа салған мәселе қыркүйек айында толық шешілетін көрінеді. Аталған жол енді бүгінгі таңда 100% жарамсыз. Себебі Совет үкіметінің кезінен әлі жөнделмеген жол. Ең приоритетный жолдар деп айтамыз ғой. Приоритетный жолдарға біз аса мән береміз да, ол жол енді бізге шеттен қалып қалды, бірақ алайда аудан тарапынан осы жолға көңіл бөліп, осы жылы 100% жөнделеді. Талас ауданында 23 елді мекен жолдарының 30%-ке жуығы тозған. Биыл бұл бағыттағы жолдарды жөндеуге бюджеттен 615 миллион теңге қаражат қарастырылып отыр. Ал апатты жағдайдағы көпірді қалпына келтіруге жобалық сметалық құжаттар дайын. Көпірді жөндеу жұмыстары сәуір айында басталмақ. Руслан Бақытбекұлы, Тимур Сейілхан, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, хабар 24. Ресейдің бұрынғы премьер-министрі Дмитрий Медведев қауіпсіздік кеңес төрағасының орынбасары болып тағайындалды. Бұл лауазым бұған дейін болмаған, ол президенттің жарлығымен құрылды. Естеріңізге сала кетейік, кеше Владимир Путиннің федералдық жиынға жасаған үндеуінен кейін Дмитрий Медведев үкіметтің отставкаға кететіндігін жариялаған. Бүгін мемлекеттік дума бір ауыздан премьер-министр лауазымына Михаил Мишустинді бекітіп, Ресей президенті Владимир Путин тиісті жарлыққа қол қойды. Михаил Мишустин 2010 жылдан бері федералдық салық қызметін басқарып келген. Бүгін елордадағы үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері президент жолдауындағы өзекті тетіктерді талқылап, көкейде жүрген мәселелерін ортаға салды. Жиынға премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев қатысты. Жиылғандар азаматтық ұйымдарға деген сенім, мемлекет пен азаматтық ұйымдардың сабақтастығы жөнінде пікір бөлісті. Речь идет о социально ориентированных проектах, в целом о том, как... Бүгін билік өкілдерімен кездесіп, азаматтық ұйымдардың маңызды мәселелерін көтердік. Мысалы, жасыл технологиялар, суицид, әлеуметтік кәсіпкерлік және экология проблемаларын айттық. Алдағы уақытта бұл түйткілдердің түйіні оңынан шешілет деп үміттенемін. Хакім Абайдың 175 жылдығын мерейтойын атап өту үшін ел қазынасынан шамамен 3 миллиард теңге бөлінеді. Бұл туралы мәдениет және спорт министрінің орынбасары Нұрғиса Дәуешов хабарлады. Оның айтуынша, Абай мұрасын дәріптеу мақсатында елімізде және өзге мемлекеттерде 80-нен аса іс-шара ұйымдастырылады. Ұлы ойшылдың шығармаларын әлемнің 10 тіліне аударып, оқулық қылып басып шығару көзделген. Одан бөлек Абай туралы деректі фильмдер жарық көреді. Сосын Жидебай бөрілі мемлекеттік қорық музейі жөнделеді. Абай бабамыздың толық шығармаларын 10 шет тіліне аудару. Ол француз, ағылшын, орыс, араб, испан, қытай және түрік, жапон, неміс, италия тілдеріне аударылып, 3000 дана таралыммен әлемнің түкпір-түкпіріне таратылатын болады. Келесі ірі жобаны Абайдың өмірі, шығармашылығы, мұрасы және қазақтың мәдениетін дамытудағы рөлі туралы 3 қойылымдық деректі фильм түсірілу. Бүгінгі таңда ұлттық киноны қолдау мемлекеттік орталығына осы Абай бабамыздың деректі фильмі және қысқа метражды көркем фильмдер бойынша қабылдаулар жүргізіліп жатыр. Алматыдағы ұлттық кітапханада Абай әдеби орталығы ашылды. Енді кез келген оқырман осы орталыққа барып, ақынның шығармашылығымен кеңінен таныса алады. Кітапханада Абай Құнанбайұлының мол мұрасы мен шығармашылығына байланысты 10 мыңнан астам дерек бар. Данышпан ақынның өмір жолына арналған 40-тан астам кандидаттық диссертация сақталған. Кітаптардың ең құндысы 1909 жылы Санкт-Петербурда басылған шығармалар жинағы. Ақының еңбектері әлем халықтарының 31 тіліне аударылған. Алдағы уақытта ұлттық кітапхана Чехия, Венгрия, Германия, Словения, Ирландия секілді елдерге кітап көрмесін өткізіп, еуропалық оқырманды Абай әлемімен таныстырмақ ниетте. Орталықтың ашылу салтанатына жиылған ақын жазушылар Абай мұрасы туралы ой толғамдарымен бөлісті. Ең біріншіден тілі бүтін, діні бүтін, тарихи санасы бүтін, және тек қана еңбекке ғана жалынатын, содан кейін ғылымға бой ұратын, сөйтіп әлем халықтарымен терезесі тең болатын
адам баласына Аллаға тек махаббатпен қарайтын қазақ болашағын армандап өтті. Бір ғана оқып, Абай ұлы, Абай философ деп айту оңайдың ағайы, ол емес, Абай әрбір адамға, тіпті біздің бүкіл халқымызға мың жылдық азық деп айтуымыз керек. Абайды оқиық. Абайдың ұлы Ақылбайдан тараған жиеншары Лейла Баймағанбетова елордада тұрады. Ақынның сол ұрпағымен біздің тілшілеріміз кездесіп қайтты. Хакім Абайдың 175 жылдық мерейтойына арналған бейне материалдар желісінің бірі осы Лейла Мұхлес қызына арналады. Ләйлә Мұхлес қызы Абайдың жиеншары. Ол 1950 жылы 7 ақпанда Павлодар облысының Баянауыл ауданында дүниеге келген. Еңбек жолын шәкірт тәрбиелеуден бастап, оқу ағарту саласында ұзақ жыл қызмет етеді. Кейін атасының мол мұрасын насихаттауға өз үлесін қосып, 15 жыл бойы Семейдегі Абай музейінде ғылыми қызметкер болып істейді. 10 жылдан бері Нұр-Сұлтан қаласында тұрады. Біз үлкен баласынан, Абайдың үлкен баласынан тараймыз. Абайдың 10 баласы болған, оның үлкені тұнғышы Ақылбай. Ақылбайдан атамыз Әлімкул, Әлімкулдан шешеміз Қауаш деген. Ол 1910 жылы туған, 1988 жылы дүниеден өтті. Әке жағынан мен ертегіші Баймағанбеттің шөбересімін. Ертекші Баймағанбет Абай жолы романының көрнекті кейіпкерлерінің бірі. Шығармада ол Абайдың сенімді серігі ретінде суреттеледі. Абай Баймағанбетке деп оның әйелінің атынан әзіл өлеңде шығарған. Ал Мұхтар Әуезов Баймағанбетті өз көзімен көріп, Абай туралы естеліктерін тыңдаған. Ақылбайдың қызы Қауаш осы Баймағанбеттің немересі Мұхлеске тұрмысқа шыққан. Нағашы атамызды айтсақ, ол Ақылбай. Ақылбай Абайдың тұңғыш баласы. 1861 жылы туған. Ол өте дарынды болған музыкант, домбырашы, сұрып салмақын, өнгөл поэмалары болған, Кәрі Жүсіп, Зұлыс деген Жарақ Батыр, қаншама өлеңдер шығарған. Өте талантты. Ләйлә апайдың анасы Қауаш көзі тірісінде білген түйгенімен бөлісіп, көптеген естеліктер қалдырған. Кездесу барысында Ләйлә Мұхлес қызы сол естеліктердің біріне тоқталды. Анам мені интервью беріп жатыр. Мында анам атақты Абай танушы Қайу Мұхамедхановпен бірге отыр. Анамды жиі шақырды. Үлкен әжемізді көрген анам былай айтады, ділдә ұзын бойлы, ақ сары, орташа толықтығы бар, қаршыға көз, өте сабырлы деп жазған. Әйгерімді де көрген, қызыл шырайлы, әдемі, жінішке даусы болған деп, сонда естеліктерді қалдырған. Абайдың ділдәдан 6, Айгерімнен 4 баласы болған, бірақ уақыт өте келе ақынның ұрпағының қатары сиреді. Бүгінгі таңда Абайдың ұлы Ақылбайдан тараған жалғыз тұяқ қалды. Ол Бахфур Әлімқұлұлының немересі Данияр Айдарұлы. Абайдың ұрпағы қазір Даниярмен тоқтап тұр. Ғазиза Мұхамеджанова, Ербол Дайыров, Хабар 24. Биыл маңғыстаулық волонтерлер аймаққа келген саяхатшыларды өңірдің тарихы және мәдениетімен таныстырады. Яғни осы аймақты өтетін халықаралық республикалық деңгейдегі саяси, мәдени һәм спорттық шараларда қызмет көрсетеді. Осы мақсатта былтыр 25 волонтер ағылшынша оқып үйренсе, биыл тағы 100 еректі тіл білетін болады. Құрамында 300-ге жуық мүшесі бар еріктілер корпусы Біріккен ұлттар ұйымы даму бағдарламасы мен ел президентінің алғысына ие болған алғашқы маңғыстаулық волонтерлік жастар тобы. Олар былтыр әлеуметтік жағдайынан аз қамтылған 180 отбасыға және 123 жалғыз басты азаматқа көмек көрсеткен. Құзырлы органдармен бірлесіп жоғалып кеткен азаматтарды іздестіру шараларына да белсенді атсалысып келеді. Өткен жылы есіңізде болса, Қазақстан-Ресей жастар форумында Қасым-Жомарт Кемелұлы осы волонтерлар корпусының жұмысын жоғары бағалаған. Осы сенім, осы жауапкершілік биылғы волонтерлар жылында волонтерлар корпусына тың серпіліс береді деп сенеміз. Бүгінде волонтерлар корпусы барлық қоғамдық ұйымдардың, мемлекеттік мекемелердің, төтенше жағдайлар департаментінің, полиция, пробация қызметтерінің сенімді серіктесі болды деп толық айта аламын. Және биылдан бастап
барлық волонтерлық топтар мен ұйымдар бірлесе әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасылардың, мүмкіндігі шектеулі азаматтардың, әлеуметтік жағынан осал топтағы азаматтардың ортақ базасын қалыптастыратын боламыз. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.